Саламатсыздар ма, студенттер. Түркі халықтары тарихы пәнінен тарих, география, тарих 2-ші курс студенттеріне арналған дәрісімізді бастаймыз. Нөмірі 1-ші дәрістің тақырыбы курсқа кіріспе түрік этносы және этнонимі деп аталады. Пән оқытушысы Испенбетова Айнагүл Мейрамбекқызы, тарих және дінтану кафедрасының аға оқытушысы, тарих ғылымдарының кандидаты. Бүгін біз алғашқы дәрісімізді бастаймыз, осыны бастамас бұрын, бірінші мен осы түркі халықтарының тарихы пәні туралы қысқаша мәлімет беріп кетейін. Яғни, түркі халықтар тарихының пәні бұл бізде жоғарғы оқу орны ұсынған таңдау міндетті компоненттегі пән болып саналады. Яғни, болашақ тарихшылар үшін, географ тарихшылар үшін бұл кәсіби маман ретінде өте қажетті пән болып саналады, кәсіби маман болуына. Сондықтан да осы пәнді біз тарих бойынша және дүниежүзі тарихы бойынша білімдеріңізді жетілдіруде бірден бір көмек болады деп есептейміз. Жалпы бұл пәннің өзінің жоғары оқу орындарында оқытыла бастауының өзінің тарихы бар. Яғни біз қазақ халқы Қазақстан Республикасы өзіміздің тәуелсіздігімізді алғаннан кейін қазақтар бар және басқа да халықтар бар, түркі басқа да түркі тілдес халықтардың тарихына тереңнен оқуға, әр халықтың өзінің ұлттық тарихын оқуға көңіл бөле бастағаны белгілі. Бұрындары, мысалға кеңес заманда түркі халықтарының тарихына мән берілген жоқ. Керісінше, ол белгілі бір ұлт өзінің тарихын тереңірек зерттейтін болса, оларға ұлтшылдар, немесе пантюркистер деген сияқты неше түрлі айыптар тағылды. Яғни түркі халықтары, оның ішінде түркі халықтары да бар, басқа да кейбір Кавказ халықтары да бар, өздерінің түп тамырын оқуға шыны керек кеңестік жүйе жағдайында мән берілген жоқ. Мінекей осы егемендік алғаннан кейін әрине осы түркі халықтарының тарихы әр халықтың түп тамырын білу мақсатында жоғарғы оқу орындарына міндетті пән ретінде оқытыла бастады және бұны біз қазіргі білім беру жүйесіне сәйкес жоғарғы оқу орнының ұсынған міндетті пән ретінде атап өте аламыз. Пән өте қажет, жаңа жоғарыда келтіргендей пәнді оқыту барысында біз тек қазақ халқының ғана тарихы ғана емес, сонымен бірге бүкіл түркі тектес халықтардың тарихын дүниежүзілік дүниежүзі елдермен байланыста оқып таниды екенбіз. Енді бүгінгі біздің дәрісіміз мынандай сұрақтардан тұрады. Біріншісі, түркі халықтар тарихы пәнінің мақсаты міндеті маңызы. Екінші сұрақ, түрік этносы және этнонимі. Үшінші, түрік этностары және түркі тілдес халықтар туралы болады. Белгілі Түркия Республикасының азаматы, қоғам қайраткері, түркі мемлекетінің құрушы Ататүріктің мынадай сөзі бар екен. Түркі баласы ата бабасын танып білген сайын ұлы істер жасау жолында тек өз бойынан ғана күш қуат табады дейді. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл түркі халықтарының тарихының сонау тереңде жатқандығын, сонау дәуірлерді бірнеше дәуірлерді басынан кешіргендігін, халық болып қалыптасуында талай қиындықтардан өткергендігін және сол қиындықтарды басынан кеше отырып олар қайраттанып, жігерленіп, өзінен күш тауып, осылай күні бүгінге дейін жасампаздықпен жасап келе жатқандығын көрсетеді. Мінекей, сондықтан да біз өзіміз қазақ халқының мына сіздер қазақ халқы ретінде, түбі бір түркілер ретінде өзіміздің түп тамырымызды, тарихымызды танымыз керек екен. Пәннің мақсаты сонымен Евразия аумағында тараған түркі халықтарының ерте заманнан бастап қазіргі кезеңге дейінгі бай тарихы мен мәдениетінен мағлұмат беру. Осы мақсатқа жету барысында пән алдымызға мынадай міндеттер қояды. Біріншісі, түркі халқының этногенезі мен этникалық тарихының негізгі кезеңдерін анықтау. Келесі, Евразия аумағындағы түркі тілдес халықтардағы мемлекеттің пайда болуы және оның өркендеуі, шаруашылығы, мәдениеті жөнінде білім беру.
Яғни бірінші міндетті, яғни кезеңдер бойынша қарастырады екенбіз, иә? Ал екінші міндетте мінекей мемлекеттердің пайда болуы, түркітектес халықтардан мемлекеттің пайда болуы, оның өркендеуі, дамуы, мәдениеті шаруашылығын қарастырамыз. Түркі халқының әлем халықтары ортасындағы орны, олардың дүниежүзілік өркениетке қосқан үлесін көрсету. Әрине, түркі халықтарының дүниежүзілік өркениетке қосқан үлесі зор деп есептейміз. Келесі міндет түркі қауымдастығының бірлігін жан-жақты ашу, өткені және бүгінгісімен органикалық байланысын көрсету. Сол сияқты соңғы міндет отан тарихи ғылымындағы түркітану бағытындағы соңғы ғылыми жетістіктер мен таласты пікірлерге назар аудару. Бұл жерде біз тек қана отан тарихын емес, сонымен қатар жалпы түркі халықтарының да еңбектеріне қолдау жасайтын боламыз, танысатын боламыз. Сонымен түркі тегі мәселесі, түркі тегінің қайдан шыққандығы, қалай қалыптасқандығы мәселесі. Не, осы түркі тегі жайында әрине бізде көп деген Қытай деректері бар екен. Сол Қытай деректерінен біз бірнеше нұсқаны байқаймыз. Біріншісі, түріктердің ғұннан бөлініп шыққандығы туралы мәселе. Тұжырым. Екіншісі, олар ғұнның солтүстігіндегі со, сақ тайпасының ұрпағы деген. Тұжырым. Үшіншісі, ғұндардың Қытайлар күйрете жеңгенде түріктер Алтайға паналаған ғұндардың бір бөлігі деген тұжырым. Мінекей осындай түріктердің шығу тарихы туралы осындай пікірлер бар. Және біз Қытай деректерімен осыны ғылымда қазір осыны жақтап осыған қолдау білдіретіндігі баршылық. Енді түркілер туралы деректер тұрпай. Тек Қытай деректі емес, басқа да деректер бар. Олардың ішінде бірнеше топты ажыратамыз. Түркілер туралы біріншісі ежелден келе жатқан жібек жолы бойындағы сауда саттықтың керуенімен Еуропаға жеткен тайпалар, халықтардың дерегі. Екіншісі жартылай аңыз арқылы Қытайдың жазба деректері, жартылай аңыз арқылы. Үшінші Орта Азияның төл тарихшысының кейінгі кезеңде түріктер мен моңғол аңызында және өздері куә болған кезеңдерді қамтитын тарихи жазбалар. Яғни Орта Азия халықтарының түркілердің моңғолдар аңызына кездесетін сол оқиғаларды өз көзімен көрген тарихи жазбалар. Осылайша біз үш топқа бөледі екенбіз. Енді әлгі мәселе түркі этностың шығу тарихы. Этносы. Жаңа мен тегі жайында айттым ғой, қалай деп, қай жерде, қайдан пайда болды деп Қытайдың дерегін келтірді. Енді олардың этносы қашан қай жерде қалыптасты деген мәселеге келетін болсақ, түркі халықтарының ата бабаларының іздерін біздің заманымызға дейінгі 1700-1200 жылдары Жайық пен Балқаш көлінің сондай-ақ Ертіс өзенінің жағасында және Об өзенінің бас жағында тараған Андронов мәдениетін қалыптастырған адамдардың арасынан іздеу керек. Яғни біздің заманымыздан бұрын 1200-700 жылдары Енисей өзенінің бас жағында сондай-ақ оңтүстік Сібір мен Алтай аймақтарын тараған қарастық мәдениеті түріктердің ата бабаларымен байланысты болып табылады. Түрік атауының этимологиясы жайында ғалымда да ортақ пікір жоқ. Жаңағы түрік этносынан шығатын қорытынды міне мына осы екі тұжырымға негізделіп отыр. Терету қаралған аймағы Жайық, Балқаш көлі, Ертіс өзенінің мекендеген Андрон мәдениетінің қалдықтары арасында. Және оңтүстік Сібір мен Алтай аймақтары мекендеген қарасық мәдениетінің қалдықтары тұрғындар арасынан бастау алады екен. Ал жаңағы айтқан келесі мәселе түрік атауының этимологиясы, түрік сөзінің шығуы. Яғни бұл туралы да ғалымдардың ортақ пікірі жоқ. Түрік атауы алғаш рет біздің заманымыздың бірінші ғасырының ортасында тарихи деректерде жазылған. Латын тарихшысы Помпониус Нела, яғни қайтыс болған уақыты біздің заманымыздың 45-ші жылдары Азат теңізінің солтүстігіндегі орманды жерде өмір сүрген халықтардың тізімін жасағанда Курсая жайы деректер келтіреді. Тарихшы, келесі тарихшы латындық ұлы Линиус, бұл да сол 23 біздің заманымыздың 23-29 жылдары өмір сүрген өзінің табиғат тарихы атты еңбегінде де бұл аймақты Курсая деп атаған. Түрколог академик Каноновтың пікірінше ту-кю-йо тұлғасындағы терминді Қытайлар шығарған
негізінен бұл сөз түркілер болуы мүмкін деп мәлімдейді. Сол сияқты мына ертеде Алтай тауының өзі формасы дулығаға ұқсас болғандықтан таудың етегінде Тукуйо деген лагерь орналасқан, ондағы жасаған адамдардың киген шлемі, яғни шлемі дейміз ғой, бас киімі немесе дулығасы Тукуйо деп аталғандықтан оларды сол адамдар сол тайпаны Тукуйо деп аталған деген да бір нұсқа бар. Ал қытай тілінің маманы Бичурин және моңғол тілінің маманы Шмид Тукуйо бұл моңғол сөз деп ұсынады. Себебі моңғол тіліндегі дулыға дейді шлем деген сөздің мағынасын береді деген. Дулыға деген сөз шлем мағынасын береді. Этнограф ғалым Аймұраттың еңбегінде түрік сөзі шығыстың бір ханының атауы деп келтіреді. Ал Авестада бір белгілі бір қаһарманның аты. А Блоше өзінің Құран жеріндегі жасаушы түрік тайпаларының аты Тұруа деп көрсетсе, кейбір ғалымдар түркі сөзін Тура деген сөзден шыққан деп көрсетеді. Шахнама дастанында Тұран сөзінің Тұр есімімен пайда болған, яғни Фритумның аты Тұр сөзі түрік сөзімен байланысты екен деп дәлелдейді. Міне байқап отырсақ, түркі сөзінің шығуы туралы түрлі болжамдар айтылып отыр. Енді осы жалпы түріктер жайлы мәлімет беретін тарихи жазбаларға қол жасап кетейік. Себебі бұл мәселеге біз арнайы ертең келесі тақта тоқталамыз. Бүгін тек қысқаша атап өтейін. Махмуд Қашғаридің диуани лұғат авторы, Әбілғазының түрікше жүресі еңбегі, Қыдырғали Жалайырдың Замиха ат-Табариғи еңбегі, Захар ад-Дин Мұхаммед Бабырдың Бабырнамасы, Мұхаммед Қайдар Дулатидің тарихи рашиди сияқты еңбектерін оқуға болады. Сонымен қатар жалпы түріктердің шығуы таралу туралы да аңыз типіндегі аңыздар да көп тараған. Соның бірі бізге белгілі Ашина түріктерінің туралы, яғни жазбалар бойынша Тугью атауының ата бабалары батыс теңізінің басында жеке аймақ құрды. Бұл Ашина аталатын Хұн ордасынан бөлінген отау еді. Оны Күріш тайпаның бір тұрпылығы қырып тастайды, бірақ тұқымдыққа бір 10 жасар бала қалады дейді. Сол баланы қасқыр асырап алып, аңыз бойынша қасқырмен сол баладан 10 ұл тараған, сөйтіп қасқырдан туған қолжалдардың ішінен Ашина есімді адам шығыпты дейді. Көк бөрінің тұқымы, яғни Ашина түркілердің түп атасы саналады. Сондықтан да қасқырдан тараған 10 ұл жүздеген түтінге айналып, Алтай тауының оңтүстік қойнына орын тепті дейді. Осы жерден келіп мына көк түріктердің жаңағы көкжалмен байланыстыратын, қасқырмен байланыстыратын тектерін осы жерден шығады. Енді келесі мәселе дәрістегі түрік этностар және түркітілдес халықтар территориялық орналасу мәселесін айтып кетер болсақ, тақтар мен ғұндардың түріктердің ата бабалары болып саналатындығы жайлы көптеген еңбектер тараған. Сол сияқты түріктердің бұл мемлекеттерді басқарғандығы немесе олардың осы мемлекеттерді құраған халықтардың ішінде ықпалды белсенді қауым ретінде танылғандығы да ақиқат. Орыс археологы Толстов Саламе сияқты грек жазушыларының деректеріне сүйене отырып түрік қауымына жататын оғыздардың біздің заманымызға дейінгі жылдарда массагеттердің арасында өмір сүріп өздерін сол кездеде оғыздар деп атаған деген деп атағандығын айтып өткен. Міне бұл да түркітектес халықтардың мекендеген территориясын қай халықтарда қай жерден тарады деген жаңағы біздің сұрағымызға жауап береді. Енді осы түркі халықтар тарихында бұл шыны керек бұл арнайы ғылым ретінде дамуында әлде бір ашылатын зерттейтін мәселелер көп. Сондай мәселелердің бірі түріктердің ежелгі заманнан бері көптеген жерлерде әртүрлі атпен аталған қауымдар болып өмір сүруі олардың тарихын жазуда көп қиындықтар туғызып отыр. Тарихта кездесетін қауымдардың қайсының түрік тілінде сөйлегендігі туралы мәселеде шешімін тапқан жоқ. Сол сияқты сақтардан басқа ғұндар, қаңлылар, ақ ғұндар, үйсіндер және басқа да көптеген халықтардың этникалық тұрғыдан немесе тіл жағынан түрік болған болмағандығы да әртүрлі жайлы әртүрлі пікірлер бар. Сол келесі түріктердің ежелгі заманнан бері әртүрлі этникалық топтармен ассимиляцияланып түркіменіндегі мәселесі да бұл да әлі де шешуді қажет ететін мәселе.
жаңа мен жоғарыда келтіргендей Махмуд Қашқаридің Диуан-и-Лұғат ат-түрк шығармасында түрік қауымдары 11-ші ғасырдағы мекендеген жерлерін көрсетеді. Сонда осы түркітектес халықтарға кімдер жатады деген туралы мәліметтер бар. Ол сол территориясын көрсете отырып, мынау тартысында хазарлар, печенектер, оғыздар мекендеген жерлерді, қыпшақтар, халықтар, яғмалар, ұйғырлар, тоғыз оғыздар, Каспий теңізінен Қытайға дейінгі аралықты мекендеді деп көрсетеді. Сол сияқты халач, топсы, қаңлы сияқты түрік қауымдармен немесе руларда өмір сүріп кеткен. Қытай деректерінде ең көне түрік қауымдарының арасында қырғыздар, ұйғырлар, қаңлылар, үйсіндер, оғыздар, халықтар, қимыстар және қыпшақтар кездеседі. Бүгінгі күндегі түркі тілдері негізінен бірнеше топқа бөлінеді. Олар қыпшақ, оғ және ұйғыр топтары болады. Қыпшақ тобына жататындар қазақ, татар, қырғыз, башқұрт, қарақалпақ тілдері, оғ тобына жататындар түрік, әзербайжан, түрікмен тілдері, ұйғыр тобына жататындар ұйғыр, өзбек тілдері. Сондай ақ сібір тобында белгілі көрсетеді, оған якут, хакас, алтай және чуваш тілдері жатады. Қазіргі түрік әлемі, қазіргі түркітектес халықтар туралы шоу жасап өтетін болсақ, бүгінгі күні әлемде түркі тілін ана тілінде ретінде санайтын адамдардың саны 200 миллион шамасында. Елдерге қарай бөлетін болсақ, Түркияда 65 миллион, Иранда 30 миллион, Әзербайжан 9 миллион, Өзбекстан 25 миллион, Қытайдың шығыс Түркістанында 22 миллион, Ресей Федерациясында 18 миллион, Қазақстанда 12 миллион, Түркіменстан 5 миллион, Қырғызстан 4 миллион. Сол сияқты басқа да еуропалық елдер мен Америкада, айталық, Германия, Ирак, Болгария, ақш Франция, Австрия, Греция, Македония, Румыния, Сирияда 10 миллион халықтар бар. Алты тәуелсіз мемлекетке мынау ТМД құрамындағы және Ресей Федерациясының құрамында да кейбір автономиялық елдерде түркі халықтар тұрады. Түркия, Өзбекстан, Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, мінекей осы және түрік республикасы. Сол сияқты мынау Ресейдегі Татарстан, Башқұртстан, Якутия, Чуваш, Тува және Қытайдың Шыңжан ұйғыр автономиялық республикасында да түркі халықтары мекендейді. Қорытындылай келетін болсақ, сонымен түркі халықтары тарихының пәнін оқи отырып, алдымызға қандай мақсат қойылады? Біріншіден, Евразия аймағында тараған түркі тілді халықтардың екі заманнан бастап, қазіргі кезеңге дейінгі бай тарихы мен мәдениетінен мағлұмат алу. Келесі мәселе түркі тегі жайында мәселе. Мұнда Қытай деректерінен негізгі үш түрлі нұсқа шығады. Қай жақтан шықты деген әңгімеде. Түріктердің ғұннан бөлініп шығуы, олардың ғұнның солтүстігіндегі сақ тайпасының ұрпақ екендігі және ғұндарды қытайлар келеті жеңгеннен кейінгі түріктердің Алтайға паналаған ғұндардың бір бөлігі ретінде. Түркі халықтарының ата бабаларының іздерін біз сонымен біздің заманымызға дейінгі 1700 1200 жылдар жайық пен балқаш көлмен сондай ақ ертіс өзенінің жағасынан және андрон мәдениетінен және оңтүстік сібір мен алтайдағы қарасұқ мәдениетінің тұрғындарының арасынан іздеу қажет. Түркілер сөзінің мағынасы туралы түркі сөзінің шығу туралы ғылымда қазір әртүрлі пікір бар. Бір жақты пікірге келінген жоқ. Сосын түркі тілдер негізінен үш топқа бөлінеді: қыпшақ, оғыз, ұйғыр және соңғы кезде сібір тобында бөлініп жатады. Жалпы түркілер тарихына қатысты әлі де көптеген зерттелмеген мәселелер бар. Таласты мәселелер, оларды қатарына мысалға жаңа айтып кеткендей, түріктердің ежелгі заманнан бері көптеген жерлерде әртүрлі атпен аталған қауымдар болып өмір сүруі олардың тарихын жазуда кедергі келтіріп, тарихын жазуда қиындықтар туғызуда. Сосын түрік тарихта кездесетін қауымдардың қайсысының түрік тілде сөйлегендігі, сол сияқты сақтардан басқа ғұндар, қаңлылар, ақұндар, үйсіндердің және басқа да көптеген халықтардың этникалық тұрғыдан тіл жағынан түрік болған болмағандығы сияқты мәселелер. Осымен мінекей біздің дәрісіміз аяқталды. Енді мынандай сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Яғни сіздер осы сұрақты қарап, танысып, келесіде дәріс кезінде жауап беретін боласыздар. Енді пәнді оқытудың мақсаты қандай, негізгі міндеттерін атау қажет. Сосын түркі халықтарының тарихына қатысты деректерді неше топқа бөледі деп бұл мәселе айтылды негізінен. Сосын түркі этимологиясына қандай мағыналар береді, соны қарастыру айтуларыңыз қажет.
түркілер туралы алғашқы жазбалар қашан пайда болды, сосын қазіргі таңда түркілер мәселесіне кімдер айналысады, Лев Гумилевтің қандай еңбектерін түркілер тарихына арнаған еңбектерін білесіз деген сияқты сұрақтар қойылып отырады. Сияқты осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.